Жайыл мектеп ұлттық жобасы аясында 3 мегаполисте 25 мектеп салынады. Оның 12-сінің құрылысы биыл басталып, 2024 жылғы жаңа оқу жылында қолданысқа берілмек. Жалпы жоба аясында елімізде 401 мектеп салу көзделген. Бұл туралы Самұрық Қазына Construction акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Мәулен Айманбетов мәлімдеді. Жоба жылдар бойы шешімін таппай келе жатқан үш ауысыммен оқытатын және апатты мектептер мен оқушы орындарының тапшылығын жоюға бағытталған. Оны тиімді іске асыру үшін жан-жақты талдау жасалды дейді басқарма төрағасы. Құрылысы жүргізілетін барлық мектептер заманауи, барлық талапқа сай болмақ. Қол жетімді жерде болу керек. Балалар қауіпсіздік алаңында болу керек. Яғни дегеніміз үйден шыққаннан бастап мектепке дейін жолдар жарық, бейнеу бақылау камералары бар. Мектептің ішінде барлық жаңағы алғашқы бірінші сынаптан бастап үшінші сынапқа дейін төртінші сынапқа дейін олардың кіріс шығыстары бөлек, олар үлкен топтармен араласпайды. Және де әрине басқа қасбетінен бастап ішкі құрал жабдықтарына бұл орта мектептерден салыстырғанда айырмашылығы, егер орта мектептерде, жалпы орта мектептерде техникалық жабдықтау 6% болса, бұл жайлы мектептерде 25%-ға дейін барады. Яғни құралдары көбейіп атыр деген сөз. Басқа да нанотехнология, робототехника деген заманы талапқа сәйкес. Ұлттық жоба 2023-2025 жылдар аралығында жүзеге асырылады. Шымкентте 25 мектеп салу көзделсе, оның 12-сінің құрылысы биыл көктемде басталады. Нәтижесінде шаһарда 3 ауысымды мектеп мәселесі шешімін таппақ. Жалпы еліміз бойынша 842 мың оқушыға мектеп салуға 2,6 триллион теңге қарастырылған. Оның 200 миллиарды мектептерді күтіп баптауға жұмсалады. Мысалға техникалық қадағалаушылар әдетте бір техника қадапшада 2-3 нысана болу мүмкін. Бізде бір мектептің өзінде еңгемі 3 техникалық қадағалаушы болып тұрады. Күні-түні шықпай басында болады. Бір. Біз ол техникалық қадағалаушыларға үлкен жалақы төлеп отырмыз. Премияларын беріп отырмыз. Егер нысанды уақытылы тапсырса, бонус дейміз онда. Өйткені ол соған біздің тапсырушының мүддесін қорғауға стимул жасап отырмыз. Әрине ол басқа бұрынғыдай әдетіне кіріспейді, сондықтан ол сапаға қатты көңіл бөледі. Оның есебін айтып отырмын, жаңа ай сайын емес, апта сайын есеп береді. Айта өтейік, жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынатын мектептерді жергілікті мердігер мекемелер қолға алады. Еліміз бойынша 60 мыңға жуық уақытша және 40 мың тұрақты жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Нұрлан Пайызов, Нүркен Жалбиев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.